В общем, бәріңе сәлем, бауырлар, сендермен бірге мен, Құртөбе. Бүгінгі видеода біз қайдағы бүгінгі видеода. В общем, ютубқа қайтадан оралдым. Ну, енді білмеймін, видео көп шыға ма, шықпай ма. Жалпы да бүгін мен ауылдамын, ауылда видео түсіретін боламыз. Видео көптен бері шықпай кетті. Оның да себептері болады. Арна тіркеліп отырыңыздар. Ал бүгінгі видеода біз 5 читсіз, ешқандай читсіз Риобектің берген тегін настройкасымен ойнап көретін боламыз. В общем, тегін настройкасымен ойнап, результатын бірге көреміз. Егер жақсы болып жатса, сіздерге де кеңес беремін. Менің қаншама телефон сынды, қаншама телефон сатып алдым. Қазір қолымдағы Redmi 10A. В общем, кеттік. Мына шеттен мен тест өткізіп жүремін. Потом және де менің видеоларымда кішкене боғы сөздер көп болады. 18 жасқа толмаған балаларға арналмаған фильм. Оны айтамын. В общем, мен настройкамның біріншісі қазір сіздерге көрсететін боламын. Адам шықсын алдынан. О, әні базасында бір адам тұр екен. Кеттік. Сразу хедшотымызды қарайық. Риобектің бірінші берген настройкасы. Опа, міне бірінші хедшот, екінші хедшот кетті, жатты. В общем, бұл жақта интернет слабый болады, ауылда өздеріңіз білесіздер. Мына жерде адамдар іздейік. Уже жоқ. Уже өлтіріп тастады менің соперниктерім. Жоқ. Соперник деген вообще кімде, кім еді? Ұмытып қалыппын. В общем, ладно, соперник деп өз адамды айтасың ба, әлде жауларды айтасың ба? Комментарий жазып кетіңіздер. Ал, кеттік. Мына жерде сразу өзіміздің диглымызды аламыз, өзінше болып. Және мен Free Fire'ды көріп тұрғандарыңыздай новый аккаунтпен аштым, Ghost деген. А то ешқандай аккаунтпен аша алмадым. VK аккаунт банда, Google аккаунт банда, Google'ға новый аккаунт ашсам тоже болмай жатыр. Новый аккаунт ашып кірейін десем болмайды тоже. Мына Ghost деген аккаунт, егер осы Free Fire'ды удалить ететін болсам, бұл аккаунт жоқ болады. Жақында, достар, Риобектен настройка сатып алайын деп жатырмын. Сатып алайын деп жатырмын соған. В общем, осылайынан хедшотымызды қадап жібереміз басқа. Біріншісі зажим кетті, екіншісі хедшот болды. Біріншісінде өзім көтере алмай сол және ашына тастадым. Мына жерде енді қану, жоғарыда жоқ, ол құлап жатыр екен да. Атсалайық. Кеттік. Аптечка жеп алайық әрине. Мына жақта, достар, мен келесі видеода сіздерге топ 4 па, 5 па, қанша адам ойнайды өзі? Қанша адам дегенде? Бір адамға қанша күш керек? 4. Бля. В общем, ладно, достар, келесі видеода сіздерге нағыз адамдармен атысуға болатын персонаждарды көрсем, бір-біріне қосып ойнап көріңіздер. В общем, кеттік. Осындай хедшоттар кетіп отыр. Я сіздерге совет беремін, тегін настройкалары да жақсы, Риобектің әрине. Мен мына жақтан настройкамды әлі дұрыс салған жоқпын өзімнің. Просто Риобектің настройкасын қойдым, осындай удобно қылып кнопка барлығын қойып шықтым, болды. Басқа ештеңесіне тиіскен жоқпын. Сондықтан кішкене неудобно. Кеттік. Давай, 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 бол, бол, ашыл. Сіздер арна тіркеліп лайк басып отырыңыздар, әрине қиын болмаса. Видео түсірмей, қанша? 1080 ба жетіп қалыппыз ғой. В общем, мына настрой керек енді. 2000-ға да жетіп алайық. Кеттік. Мына жердегі, бұрышта тұр. Давай, шық. Зажим, хедшот, хедшот кетті. Ай, әкеңнің артқы аяғының жүндері, ай. Не болып жатыр мына жерде өзі? Көрсе көзін ашпай оны. Кино болады, кино. Мұрат что-то қуып кеткен сияқты. Жарайды, екінші раунд осылай, ой, бля, үшінші раунд осылай қалдық. Келесі раундқа кеттік. Ал осы жерден де точно қалмаймыз ау дейміз. Диглымызды аламыз өзінше, бронямызды аламыз, стенка аламыз. Мына капканың да енді скачать етіліп бітті ғой. Ладно, дейміз, Free Fire'ға кіріп кетейік. Бош, бош, бош. Все, давай, красавчик, стенканы аламыз, диглымызды аламыз, мә. Қатады кішкене енді. Че, нормально, все, кеттік ал. Сразу, блядь, сразу раш жасаймыз. Жүгір, жүгір. Бляха, қататқан емес. Ал кеттік, хедшот жіберейік. Опа, бірінші жүр ғой. Хедшот кетті, бірінші минус. Екіншісіне кеттік. Бля, қатып жатыр, қатып жатыр. Жеге. Ё-моё. Давай, давай, шық, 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 шық. Өзім бармасам қазір болмайды ау. Деп біз де сәлемдесіп жатқызып жібереміз екеуін де, потом келеміз де мына жақта үшінші соперникті көріп тұрмын, артында тұр. Және мына жақта стенка қоямыз, смело. Күтіп тұрмын, күтіп тұрмын. Опа, опа, аптечка, подожди. Не, тіріл, тарт, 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 жүр, жүр, жүр. Сорян, артта тоже біреу бар. Ну ладно, өлеміз бұл жолы. Ала алмай қалдым. Давай, кет. Осы раунд енді алу керек. В общем, мына жақта сразу дикумызды аламыз обязательно. Потом мына жақта Томпсонды аламыз. Броняны аламыз. Стенка аламыз. Потом мына шөппа саңырауқұлақты аламыз. Потом кеттік, ұстамыз. Қызыл зонадан ашылған күтейік, в общем. Мына жақта настройка дұрыстап алсақ, қазір қызыл зона ашылса, смело настройканы кеттік. Мынаны қайсысын істеп қойсам болады екен, қайсысы? Мынаны, мынаны қойын ортасына ғана қойық. А, ойбай, тұра тұр. Көрейік. Жо, үлгермедім ешқайсысын. Кет, кет, кеттік. Жүр, жүр, жүр. Ай, жүр, ей, анда, анда. Ебать. В общем, ол сәтті пайдаланып настройканы дұрыстап алайын деп шештім. В общем, мына жақта мынау астына түсеміз жайлап. Қай жақта еді ол? Походу ол осы. Осы болу керек. Давай, чем үстіне көтерейік, көрейік үстін. Мә, ол қай жақта еді? Атын да білмеймін ғой. Бош, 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 қаяқта ол, жайлап іздей берейік. Сіздер асықпай көре беріңіздер до конца. Мына осы ортасына қояйық. Ладно. Келесі раундты точно аламыз деп ойлаймын. Кет сразу келесі раундқа. Сразу дигл обязательно. Дигл. Дигл. Томпсон тоже. Жо, Томпсон керек емес. Томпсон алып алыппын. Все, все, в общем, мына жақта стенка аламыз. Осылайынан. Кеттік. Ойбай. Үстіне қарай кеттік, жоғарына. Мен Free Fire'ға кірмегелі, Free Fire біраз нәрсе өзгертіп тапты ғой. В общем, мен Free Fire'ды бір жыл болды ойнамағалы. Қазір он үштемін, он екі жасымда ойнамадым. Он екі жасымда уже удалить етіп ойнамай кеттім ғой. Он екіде. Шек ол кезімде. Ну, қазір енді ақыл кірді дегенде. Астын көремін сразу, астында жоқ, кеттік ары бетте. Бұл іште сразу шашып тастаймыз бәрін. Давай, хедшот. Ай, кең. Хедшот. Ой, шешек. Давай, о, красавчик. Кет, кет. Томпсон, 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 Томпсон. Шық, шық, шық. О, біріншісі минус, жатқызып тастаймыз. Хедшот, хедшот, хедшот. Жатқызып тастаймыз, өлтіріп тастаймыз. Екі, біріншісі минус, екіншісі, екінші, екінші кім? Екінші кім? Кімнің кезегі екен? А, вот, вот, салам алейкум. Тоқсан жетімен басына хедшоттарды жібереміз. А, мына сообщениялар надоел. Телеграмнан көп келеді маған. О, үшіншісі минус. Үшіншісі минус. Төртіншісі кеттік, астына, астына, астына. А, көрдім, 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 көрдім. Элли ма, соның скинінде персонаж жүр ғой. О, атсай. О, бірдей құлады. Давай, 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 кім бірінші? Мен бірінші тұрамын. Мен бірінші тұрамын. Мә, кең. Хедшот па болды уже? Өзі өлер. Аптечка жеп алайықшы. Давай, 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 кеттік. Мына жақта емес па? Жоқ, бля, құрышой. Ана Телеграм удалить етейін десем, болмайды да. Настройка керек бір жағынан. Телеграмнан заттар сатып аламын. Қаяқта ол? Сразу мына жаққа кіреміз. Жо, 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 бұл жақта емес. Қыш, қыш, қыш. А, вот, астында, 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 астында. Карвен көрініп тұр ғой. Хедшотпен жібереміз қасына. О, вот, опа, тимей қалды. Бір үш кеттік. Хедшот төрт жүз тоқсан бес па, қаншамен кетті, в общем. Хедшотпен жеткізіп. Лайк басып отырыңыздар, егер осындай хедшот керек болса, Риобектен сұраңыздар. Тегін настройка. Кімнің телефоны Redmi Note, ой, какой Note, блин? Redmi 10A болатын болса, комментарийға жазыңыздар. Мен өзім настройкамды сіздерге көрсетемін. Дәл осы настройкамен ойнайсыздар. Потом келесі видеода мен сіздерге настройканы да, D P I-ді да ой, бля, какой D P I? I D-імді да көрсетемін. Егер ойнағыларыңыз келсе, бірге бір, немесе бірге екеуміз бірге қосылып алып, бо рейтинг, К Б рейтинг, ой, какой К Б, бля, оларға. В общем, осындай рейтингтер ойнағыларыңыз келсе, I D-імді келесі видеода айтамын. В общем, ет түсірмегелі қай заман, менде уже не, ет түсіруге желание жоқ. Аккаунт сатайын ба деп жатырмын, YouTube аккаунтты. Ойланып тұрмын сол, сатайын ба, сатпайын ба деп. О, келді, зажим, зажим. Мына жақта явно хедшоттар кетпейді ғой. Зажим ете салайық. Минус один, о, екіншісі келді. Стенка. Сразу, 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 қой, қой, қой. Қой, ё-моё. Тұрам, үлгер. О, үлгерем ба, үлгерем ба? Үлгерем. Смә, стенка. Все, болды. Аптечка, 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 аптечка. Жейміз. Кет, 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 кет. Жоқ, оқта, оқта, кет, кет, шық. Кір. Хорош. Өлем бұл жол, өлдім. Қалдым. Бля. Жа. Алмайды, алмайды. Мынау да өлді ғой. 4-ке 1 ала алмайсыңдар. Бұл жол ұтылдық, достар, иә, сіздермен болған мен, Құрт Ютубер. Келесі видеода Ютубтың аккаунтын өзгерт, ой, блядь. В общем, сіздермен болған мен, Құрт Ютубер. Всем до свидания. Давайте.